Осы жақында ғана қазақстандық көрермендерге таныстырылған композитор фильмі бүгіннен бастап кинотеатрлар репертуарына енеді. Қазақстан мен Қытай елдері бірлесіп түсірген көркем драма, танымал композитор Бақытжан Байқадамов пен аспан асты елінің талантты музыканты Сиан Синхай арасындағы достықты суреттейді. Дәлірек айтсақ, фильм 40-шы жылдарға сапар шеккізеді. Қос композитордың қиын қыстау кезеңде көрген қиыншылықтары мен тіл мен түрі басқа болса да тілегі бір, екі елдің бейбіт өмірді аңсауы шебер баяндалады. Картинаның сәтті шығуына қазақстандық актерлер Берік Айтжанов пен Аружан Жазылбекованың қосқан үлесі зор. Бүгін отандық прокатта тұсауын кесетін тағы бір туынды әлемге әйгілі Marvel-дық X-Men. Бұл 2000 жылдан бері көрерменін қуантып келе жатқан кинофраншизаның 8-ші бөлімі. Әрине, мұнда да рекордсмен фильм кек алушылардағыдай супер қабілетті қаһармандар туралы баяндалады. Бірақ сюжет ерекше. Сценарий бойынша әрқайсысы бір төбе команда мүшелері достық пен әлемді құтқарудың бірін таңдауы керек. Бұл киноға бұған дейін фильм фанаттары басты кейіпкер Логан үшін барғаны рас, ал бұл бөлім Росомаханың қатысуынсыз өтеді. Бүгін қазақстандық кинотеатрларда «Рокетмен» деп аталатын мюзиклде көрермен назарына ұсынылады. Бұл ел қатарлы өмір сүріп жүрген момын Реджил Найт Дуайттың бірнеше жылдан кейін әлемді аузына қаратқан атақты поп-музыкант Элтон Джонға айналуы туралы баяндайтын драма. Композитордың өмірі мен шығармашылығында көрген қызықтары мен қиындықтары картинада шебер суреттеледі. Фильмде ең басты назар аудартатыны режиссер мен операторлардың техникалық шеберлігі. Әсіресе фильмдегі концерттер мен музыкалық нөмірлер әрбір деталіне дейін жинақы түсірілген.